Қайырлы таң, қымбатты оқырмандарым. Мен күнделікті сіздерге таңғы бір әдемі өзімді осы 24 сағатқа алдағы күнге толықтыратын, күш беретін, энергия беретін керемет бір жаттығуларыммен бөліскім келіп тұр. Тікелей эфир өте аз уақыт болады, сақтап қоям. Егер де қазір тыңдай алмасаңыздар, күнделікті YouTube каналыма да осы эфирді сақтап қоям. Сондықтан менімен бірге осы күнді программалауға, өздеріңізге күш беруге, өздеріңізге жаңа ойларды салуға, жаңалыққа, әдемі өмірге ашық болуға кішкене де болса көмек бергім келіп тұр. Егер де әлі төсекте жатқан болсаңыздар, сол қалыпта құлақтарыңызға наушниктарыңызды қойып тыңдасаңыздар болады, немесе жұмысқа жүгіріп бара жатсаңыздар, қай жерде болса да тыңдауға болады. Алдағы 24 сағатқа, бүгінгі күнге керемет ой салатын, таңғы аффирмациялар, таңғы көңіл күйді көтеретін, алдағы күнге күш беретін сөздеріммен, ойларыммен бөліскім келіп тұр. Дәл қазір музыканы да қосып қояйын.
жүрегіңізге өзіңіз мықты болуға, өзіңізге сенуге, өзіңіздің мықты екеніңізге, қандай да бір ситуациядан, қиыншылықтан өзіңіз алып шығатыныңызға сеніңіз. Мен бармын. Мен баймын. Мен бақыттымын. Менде бәрі бар. Дәл қазір мен өз өміріме, еліме, отаныма, отбасыма сенемін. Менің өмірімде болып жатқан оқиғалардың, ситуациялардың барлығы мен үшін, менің өсуім үшін, менің жаңа мықты өмірді жасап алу үшін керек. Менің өзімнің ескі ойларым, қорқынышым, жамандығым, қандай да бір адамдарға жасаған қиянатым, қиыншылығым дәл қазір осы кеңістікке, осы ауаға шығып, өзгеріп, жақсылық болып өміріме қайтып келіп жатыр. Мен өзіме сенемін. Менің жүрген жерім тамаша, келген жерім керемет. Өмір мен үшін қозғалуда. Мен әрдайым керек уақытта, керек кезде, керек адамдардың, жақсы адамдардың жанындамын. Мені жақсылық қоршайды. Әлем менің жағымда. Алла менің барлық жағдайымды жасап қойған. Менің өмірімде болып жатқан оқиғалардың барлығы маған пайдалы. Менің жақсаруыма, менің бақытты болуыма, менің айналамды және өзімді жақсы көруіме, менің әдемі өзгерісіме жасалып жатқан дүниелер. Мен өмірге сенемін. Мен өз өміріме сенемін. Менің өмірімде бәрі жақсы. Мен өмірді сүйемін. Мен өзімді сүйемін. Мен айналамды сүйемін. Мен отбасымды жақсы көремін. Мен өзіме және баршаға бақыт тілеймін. Мен бүгінгі маған кездесетін барлық адамдарға бақыт тілеймін. Менің өмірімде кездесетін адамдар мені өсіруге, өзгертуге, бақытты болуға кездескен жандар. Мен еліме сенемін. Мен отбасыма сенемін. Сенім ең басты бізді алға жетелейтін, бізді қорғайтын құбылыс. Сондықтан тағы да қолдарыңызды жақсылап ысытып, өз энергияңызды, өз көңіліңізді, өз өміріңізді өзіңіз жасауға, өзіңізге сенуге, ешкімге жауапкершілік артпауға, ешкімді кінәламауға, ешкімді ренжітпеуге, ешкімді қызғанбауға, өкінбеуге, жаратушыдан дәл қазір күш сұрап, сіздің жүрегіңізде тыныштық, сіздің өміріңізде махаббат, сіздің өміріңіз сенімге толған сезініңіз. Біз энергиямыз әр адамның жүрегінде орасан зор өз өмірін өзгертуге, өз өмірінің қиындықтарын жеңуге, бақытты болуға арналған үлкен күш бар. Ол жаратушының бізге берген керемет, жақсы, әппақ, таза энергиясы. Дәл қазір өміріңізде қандай ситуация болса да, қандай қиындық болса да, жаратушы сізді анаңыздан да артық аялап тұрғанына, сізге сеніп тұрғанына, сізге осындай керемет өмір беріп тұрғанына сеніңіз. Сенімді жүрегіңізге құйыңыз. Бізге бұл өмір бақытты болуға арналған. Адамдарға көмек беруге, айналамызды жақсартуға, өзімізге көмек беруге арналған. Күні бойы 24 сағаттың ішінде қандай да бір ойлар келсе, қандай да бір жаман ойлар келсе,
алақаныңызды уқалап, терең демалып, осы күннің, 18.000 ғаламның, аспанның, жердің әдемі бір әділеттілікпен, мықтылықпен, үлкен бір физикалық және де басқа күштермен сақталып тұрғанын, тіпті осы біздің ауаның жұтып жатқан ішінде барлық молекула, атом, барлық айналадағы материяның бәрі әдемі бір әділеттілікпен, керемет күшпен ұсталып тұрғанын, және сіздің өзіңіздің болып жатқан оқиғаларыңыздың барлығы да сіз үшін, сіздің жақсы болуыңыз үшін, мықты болуыңыз үшін, бақытты болуыңыз үшін жасалып жатқанын түсініңіз және сеніңіз. Үміт пен сенімнен кейін бізге толықтыратын махаббат керек. Біз өзімізді жақсы көре алмасақ, біз өзгелерді де жақсы көре алмаймыз. Сондықтан өзіңізге, өзіңіздің 12 мүшеңізге, қан тамырларыңызға, барлық шашыңызға, әрбір клеткаңызға әрдайым махаббатты құйып жүріңіз. Бүгінгі күнде түрлі оқиғалар болуы мүмкін, түрлі адамдар кездесуі мүмкін. Егер де сізді өзіңіздің сол бір галияңыздан шығарып, ашуға, немесе басқа да бір қиындыққа сізді кірістіріп жатса, тағы да осы сәтті есіңізге түсіріп, мен бармын, мен баймын, мен бақыттымын. Кешірім сұраймын. Менде бәрі бар. Армандардың барлығы орындалады, әсіресе менікі. Сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін. Өмір мен жақта. Алла менің барлық жағдайым жасап қойған. Мен өзімді жақсы көремін. Мен өмірді жақсы көремін. Жаңа өмірге, жаңа күнге, жаңа қазіргі бүгінгі атқан таңға ерекше бір сеніммен, махаббатпен қарсы алыңыз. Бір жақсылықтың болатынын сезіңіз. Дәл қазір сіздің қиындығыңыз, сізді осы сәтке алып келген ситуация, сіз өміріңіздегі бақытты күндерге қадам басатын шекараның жанында тұрсыз. Әлемнен тек жақсылықты күтуді әдетке айналдырыңыз. Адамдарды жақсы көріңіз, адамдарға сеніңіз. Айналаның бәрі қауіпсіз екенін, өмірдің бәрі қауіпсіз екенін сеніңіз. Жаман ойларға, жаман жаңалықтарға, сізді өзіңіздің бір әдемі қалпыңыздан шығарып жіберетін сасық, пасық ойлардан азат болыңыз. Денеңізді алшақ ұстаңыз. Қандай да бір сәттер, қандай да бір оқиғалар, сөздер сізді галияңыздан шығарып жіберді ме? Мен бармын. Алла менің жағымда. Өзіңіздің жүрегіңізге келіңіз. Жүрегіңізге сенімдікті ұялатыңыз. Қазіргі ситуация, өмірдегі, әлемдегі, тіпті біздің өзіміздің елімізде болып жатқан осы індеттің өзі, қандай да бір жаңалықтардың өзі сізді өзіңіздің ойыңыздан, ішкі қалпыңыздан, сеніміңізден ажыратып жіберуі мүмкін. Сондықтан әрдайым тоқтаңыз, терең демалыңыз. Люблю, благодарю. Үміт, сенім, махаббат деген сөзді телефоныңызға, көзіңіздің алдына, компьютеріңізға жазып қойыңыз. Осы 3 қалыптан кейін біздің үйренетініміз алғыс, благодарность. Әр басқан қадамыңызбен алғыс айтыңыз. Әр басқан жұмысқа кетіп бара жатсыз ба, үйде тамақ істеп жүрсіз ба, қайда бара жатсаңыз да, әрбір қадамыңыз үміт, сенім, махаббат деп басылсын. Ыдыс жуып жатсыз ба, балаларыңызға тамақ беріп жатсыз ба, қандай сәттерде болсын, үміт, сенім, махаббат, осы 3 сөзді қайталаңыз және алғыс айтыңыз. Бүгін күні кешке дейін 77 рет алғыс айтатын оқиға табыңыз. Ең бірінші өзіңізге алғыс айтыңыз. Осы телефонды қосқаныңызға, менімен осы сәтте тыңдап отырғаныңызға, жаңа күнге, атып жатқан таңға, таза ауаға, осы ауаны демала алатыныңызға. Қаншама адамдар қазір демала алмай жатыр, аппаратта жатыр, ал сіз ешқандай ақы төлемей ақ теп-тегін таза ауаны жұтып жатсыз. Осыған алғыс айтыңыз. Екі көзіңізге, құлағыңыздың естіп тұрғанына, тістеріңізге,
шашыңызға, жаныңызда ұйықтап жатқан бөпеңізге, жан жарыңызға, айналаңызға, бейбіт аспанымызға, елімізге, елбасымызға, президентімізге, қандай адамдарға болса да алғыс айтыңыз. Біздің билік біздің алғысымызбен, біздің энергиямызбен, біздің жақсы ойларымызбен өседі. Әр нәрсені жамандай берсең, ол нәрсе жаман бола береді. Жаныңдағы жаныңды жамандасаң, балаңды жамандасаң, отаныңды, еліңді, жұмысыңды, қызметіңді, кәсібіңді, келген автобусты, әр нәрсені, нені жамандасаң да, ол нәрсе сенің күшіңмен, сенің энергияңмен жаман бола береді. Сенің көзіңе жаман ситуацияларды мына әлем кеңістік әкеле береді. Сондықтан әр нәрседен жақсылықты көруге, көзіңе жақсы нәрсені көрсетуге тырыс. Қазақтың жақсы көрем деген сөзінің өзі үлкен бір ішінде энергия тұр, күш тұр. Бұл жақсы көру, көре алу, қызғанбау, жақсылықты көру, жақсы нәрсені көруді әдетке айналдырыңыз. Дәл бүгін өзіңіздің 77 рет алғыс айтумен қатар 77 рет алғыс табыңыз. Әр нәрсеге. Күйеуіңіз бір бөлке нан алып келді ма? Қызыңыз кішкене ыдысты жуып берді ма? Қасына жақындап маңдайынан иіскеп, рахмет саған. Әр нәрсеге рахметпен, алғыспен, көтеріңкі көңілмен жүріңіз. Сол кезде біраз уақыттан кейін өзіңіздің өмірде жақсы ситуациялардың келіп жатқанда, нәтиже көрген кезде сізге тағы да бір ерекше күш пайда болады. Сіздің жасап жүрген, сіздің ойларыңыздың жақсы екеніне әдемі сезім пайда болады. Сенім деген сол. Өзіңе сену. Өзіңе сеніп бастасаң, сен әлемге сенесің. Жаман жаңалықтардан, жаман дүниелерден отпишитесь. Тыңдамаңыздар. Әзірге өзіңнің бойыңа сенім ұялатпағанша, өзіңнің жүрегіңе махаббат ұялатпағанша, алғыстың энергиясын толық әрбір клеткаңа кіргізбегенше жамандықтан таза болыңыз. Дәл қазір үйіңізде душ болса, жақсылап тұрып сумен жуынып, тазаланып, бойыңыздағы бүкіл жамандықтарды мен әрдайым орысша айтам, куда вода, туда и беда деп. Жақсылап тұрып тазаланып, ғұсыл дәретіңізді алып, күнделікті дәретпен жүруді әдетке айналдырыңыз. Өзіңіздің таза қалпыңызды ешқашан кірлетпеңіз. Кірлету өзімізден басталады. Біз ойлаймыз, бізді біреу ренжітті, өкпелетті, жамандығына келді, жамандады, дуалады деп ойлап жатамыз, иә? Оның ең бір түбі өзімізден басталады. Өзімізге сенбей тұрғанда, өзімізді жек көре бастағанда, сол энергия бізді өте бір үлкен жылдамдықпен алып кетеді. Жамандықтың энергиясы орасан зор, алапат күш. Өрт секілді, өрттің өзі де бір сәтте басталады да тоқтата алмай кетеді ғой, тура сол секілді. Мына жамандықтың энергиясы, жаман ақпараттың, жаман жаңалықтың энергиясы адамның денесіне кіріп алады да жүрекке отырып алады. Сондықтан сол жамандықпен күресуді өзіңізден бастаңыз. Шаг за шагом. Бүгін қолдана алмай қалдыңыз ба? Ертең тағы қолданыңыз. Ертең тағы әдетке айналдырыңыз. Әрбір жұтқан суыңызды бисмиллямен айтып, үмітпен, сеніммен, махаббатпен толықтырыңыз. Алғыспен аяқтаңыз. Жұмысыңызға келе жатсыз ба? Табалдырықты аттағаннан сол босағаға рахметіңізді айтып. Қандай жұмыс болсын, өзіңізге ұнамайтын қызмет болсын, жылдар бойы сізді шаршатқан, қиналтқан жұмыс болсын, алғысыңызды айтыңыз. Бүгін сізге нан беріп жатқанына, бүгін сізді қабылдап жатқанына, осындай жұмысыңыз барып жатқанына. Жұмыссыздық жайлаған әлемде сізге Алла тағала қандай болса да осы бір қызметті бергеніне алғысыңызды айтыңыз. Өз қызметіңізге басыңызды иіп үйреніңіз, иіліп үйреніңіз. Айналадағы адамдарға иіліп үйреніңіз. Иілген адам ешқашан жамандық көрген емес. Өзімнің тәжірибеммен өмір бақи иіліп келе жатырмын. Адамдарға да сен ақ болсын, менен гөрі сен бақытты бол, мен ақ болмай-ақ қояйын, менде бүгін ақша аз болсын, менде бүгін осы қиналыс болсын, осыны мен ақ өтейін, сенде бәрі жақсы болсын, сен риза бол деп айналаға сондай достық көңілмен, сеніммен, махаббатпен қараңыз. Сіздің бүгінгі иілген иілісіңізге ертең сізге бүкіл әлем иілетін болады. Бүкіл әлем сізбен әдемі болады. Терең демалыңыз.
Мен сіздерге бақыт тілеймін. Сіздің отбасыңызға, сіздің айналаңызға, сіздің жүрегіңізге Алланың махаббаты толыға берсін. Астанадан, бас қаладан, ханның қасынан, судың басынан сіздерге сәлем жолдап отқан Құралай ханым. Бәріңізді жақсы көрем. Күнделікті сіздерге осылай аз ғана болса да өзімнің ойларыммен бөлісуді әдетке айналдырғым келіп тұр. Себебі өзімде бұл нәрсенің бәрі бар, автоматты түрде миымда күнделікті қосылып тұрады. Ал енді менің оқырмандарымды кеше тексеріп осындай бір жаман жаңалықты жазған кезде қаншама қорқыныш бар екенін, қаншама сенімсіздік бар екенін, қаншама қиындық бар екенін түсіндім. Сондықтан позитивке, өмірге, жаңа өмірге ашық болайық. Мен енді кішкене ақырындап сөйлеп отырмын, балаларым ұйықтап жатыр. Сондықтан сондай бір ішімдегі толқынысты, ішімдегі махаббатты шын көңіліммен, даусыммен сезіндіре алмай отырмын. Бірақ осы үнімнен, осы менің махаббатымнан, осы менің сіздерге жіберген энергиямнан бүгінгі күндеріңіз өте сәтті. Алдарыңыздан тек жақсы адамдар кездессін. Өміріңіз жақсылыққа толы болсын. Бай болыңыздар. Байыңыздаршы қазақтар. Бейбіт аспанды бағалай білейік. Аман сау болыңыздар. Әлем сізбен әдем болсын.